Әбіш Кекілбайұлы теңіз жағасындағы ой. Мекен етіп көкшіл теңіз, көкшіл аспан ортасын, тұрмын басып, Құзар таудың қына басқан жартасын. Төменде мың еретіліп бұрқыраса көк толқын, төбемде шың шуақтайды күнге тосып арқасын. Теңіз, теңіз, теңіз неткен ашулы, білмейді екен бұл жалғанда ашуын бір басуды. Көкжал толқын айбат шегіп мүйіздесе жағаны, жалына кеп жартастардың күз-күз қолы асылды. Төбемде шың бойын ылғи өрлік баңдық билеген, әлғайбатты ақ толқынды теңізге бас имеген. Күн ғана оны емреніп маңдайынан сүйеді. Екеуінің ортасында тұрмын аң-таң күйдемен. Уа табиғат, өзің неткен құпияңа беріксің, өрлігіңе, көрігіңе бар сырыңа жерікпін. Тауыңның да, дауылдың да, теңіздің де сыры мол. Мен ғана тек бұл өмірге құпиясыз келіппін. Толқыным жоқ, теңіз болып тулар едім, тағатсыз, қыран болып қалықтар ем. Жаралыппын қанатсыз. Туғызыпсың дүниеге бір ақ құлаш бой беріп, болар едім асқар таудың төсіндегі абат құс. О табиғат, жараттың бадам дәлде күңкілдек, жер бетінде бос қыбырлап тірлік етіп жүрсін деп. Әлде теңіз айбаты мен асқар таудың өрлігін өзі көріп, өзі үйреніп, сондай бола білсін деп.